Кызматы телегөрмен тікелей эфирде таңдыр ақпаратты сазды бағдарламасы сағат тілі 9:30-ға дейін өздеріңізбен бірге боламыз. Егерде хабарласып пікір білдіреміз десеңіздер, біздің байланыс телефонымыз 53-94-72. Таң тамаша жаңалықтарға толы болсын. Ендеше студия қонағымен таныс болыңыздар. Таныстыра өтейін. Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметінің бастығы азаматтық қорғау подполковнигі Қуаныш Жораулы Арсланов бүгін бізде қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Саламатсыздар, қош келдік. Таң көңіліңіз қалай аға? Жақсы, күнделікті таңертең ерте тұрамыз, жұмысқа дайындаламыз. Бүгінгі таңғы жұмысымыз әрине телеарнадан басталып отыр. Өте қуаныштымыз елмен қауышқанымызға. Елге бүгінгі таңдарыңыз қайырлы болсын дейміз, күндеріңіз сәттілік болсын дейміз. Енді Қуаныш аға, біз міндетті түрде сұраймыз, келген қонақтан таңертеңгі уақытта таңғы жаттығу жасайсыз ба деп. Енді әрине біздің жұмысымызда физикалық дайындығымыз міндетті түрде бір қалыпты ұстап отыруымыз керек. Біз зейнет жасына дейін әрине бұл өртпен жұмысымыз өртке тікелей байланысты болған соң өртке шығамыз. Өзіміз өрт сөндіру басқармасының мекемесінің бастығынан міндетті түрде ауқымды өрттерді басқаруға тырысамыз, басқарамыз, басында боламыз, қауіпсіздігіне жауап береміз, өрттің тиісті жағдайда өшіруіне жауап береміз. Сонда физикалық деңгейімізді ұстап отырамыз. Әрине таңғы жаттығуымыз бар, арнайы енді мынау қаланың ортасында тұратықтан алыс жүгіріп кете алмаймыз. Ол жүгіру жаңағы беговой дорожка дейміз, сондай алып қойғанбыз. Өзіміз қызметкерлерге де сондай кеңес береміз. Қымбат дүние емес ол, бір 10-15 минуттық жүгірістер. Қан айналымызды реттеп алып күнделікті жұмысымызға дайындығымыз болып жатады. Бәрекелді. Енді қазіргі уақытта жылыту маусымына дайындық шаралары жүргізілуде. Нендей жұмыстар атқарылып жатыр, соған тоқталып өтсеңіз. Иә, бұл қазіргі мынау біз кешегі үлкен ауқымды кезеңді аяқтадық. Бұл біздің жазғы кезеңдегі өрт қауіпті кезең деп айтамыз. Кез келген мынау құрғақ заттардан, құрғақ дүниелерден өрттің шығып кетуі, болмаса мынау ауладағы жиын ауысқап кеткен құрғақ шөптерден шығады. Жалпы бұл кезеңнің аяқталып, қазіргі мынау ең ауқымды деп айтсақ та болады, бұл жылыту маусымы. Жылыту маусым бұл кез келген көп қабатты үйлердегі, болмаса тұрғын үйлердегі болып жататын жағдай. Жылыту маусымда әрине біз жылыту құралдарын көбірек қосамыз. Электр мынау қазіргі барлық үйіміздің қазір электр жабдықтарсыз елестету мүмкін емес. Әрине. Әрине мал кешке егер жылу мерзімі ертең қарашада берілетін болса, мысалға оған дейінгі күн суып кеткен кездегі тұрғындардың енді бала шағасы жас үйлерде әсіресе электр жабдықтарын қосу көбейіп кетеді. Осы кезеңдердегі болмаса мына қолдан мынау иран пештері дейміз. Әрине. Мынау қазіргі жылу газ берілмеген жаңа құрылыс аумақтары бар қаланың шеті жақтарындағы жетпеген жерлерге. Сол жерлерде осындай иран пештері қосып жатады. Осы кезеңдердегі қауіпсіздікті сақтамаса қайғылы жағдайларға ұшырап жатады және өрттің осы кезде шығып кету қаупі де өте көп болып жатады. Бұны алдын алу үшін жаңа өзіңіз айтқандай бізге профилактикалық жұмыстар негізгі бағытымыз, оның жемісін де беріп жатыр. Өткен жылға қарағанда өрттің саны да азайған, 4% азайып отыр. Қазіргі таңда жалпы біз 1,5 мыңдай шығу болса, соның ішінде 128 жағдайы бұл өрттің тіркеліп отыр. Өрттің 128 жағдайдың 67 жағдайында бұл тұрмыстық өрттер әсіресе. Кейінгі екінші орында жатқан бұл автокөліктердегі өрттер деп айтсақ та болады. Жаппай газ жеке құрам уақытымен санаспай, өткенде осы бір айлықты өрт қауіпсіздік айлығын өзіміз басшы тарапынан, министрлік басшы тарапынан кеңес берілгендіктен осы бір айлық өткіздік. Халықпен етене бірлесіп жаңағыдай үй аралау, бұның ішінде бұл ерікті топтармен бірге жұмыс істеу, Жас отан жастар қанаттарымен бірге жұмыс істеу, ішкі саясат қызметкерлерімен бірге жұмыс істеу, халықты аралап жаңағыдай өрт қауіпсіздігі бойынша алдын алу шараларын қарастырып жатырмыз. Енді бұл құдай қаласа өлім жітім болмайды, өрт төмендейді деген ниетпенен бұндай профилактикалық жұмыстарды жалғастырамыз әлі де. Енді өзімізде көрдік осы тұрғындарды аралау барысында мұржаларын тазалап беріп жатыр екенсіздер. Жалпы айтқан кезде нені ескеру керек? Пеш жақпас бұрын қандай алдын алу шараларын көрген жөн? Иә, бұл дұрыс айтасыз. Жыл беру маусымына дайындық бірінші кезекте сол өрт от жағу құрылғыларынан басталады. Яғни пештердің мұржасын тазалау, пештің алдында тұрған мынау егер көмір жағатын аумақтар болатын болса темір қаңылтырларды қағып қою, пештердегі сызаттардың барлығын бітеу, мынау қалқаншалар дейді жаңағы пештің жоғары жағында қысты күндері жылу кетіп қалмасын деп кейде біреулер жабыңқырап тастайды, болмаса ескірген мұржалардың ішінде кірпіштер ішіндегі қаланған кірпіштер өтіліп ішіне құлап кететін жағдай болады, құстар ұясап тастайды десе де ол таңғалатын жағдай емес, көріп жатады жаз күндері. Солардың барлығын бірсыпыра қарап шығып тазалап шығу керек. Бұл жалпы жылыту маусым барысында ай сайын қарап тұру керек деп біз кеңес береміз. Өйткені
жаңадай құрылғыларын құлап кету, ешқандай жаңадай күтпеген жағдай ішінде қырқыштарын құлап кету, бұл өте қауіпті жағдай. Әсіресе мынау кешкісін отты жағып қойып, өшірмей сөндірмей жақтан кездегі жаңадай тарту күші азайып, тартпай ішке қарап түтіні кетіп қалу, бұл жаңа бір отбасын кейде улам жататын кезеңде болып жатады. Енді Қуаныш аға, жалпы айтқан кезде қазіргі енді жылыту маусымына дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр ғой. Сіздердің тараптарыңызда, мекеме тараптарынан нендей жаңалықтар орын алып жатыр? Техникалық жабдықталу деңгейі қандай аға? Иә, қазіргі биылғы кезеңде айтар мақтанар десек те болады. Тұстарымыз көп, жаңа техникамен жабдықталдық. Табандай 31 техника берілді бұл. Бұл дегеніміз қаладағы бүкіл өрт сөндіру бөлімдеріндегі алғашқы тұратын жаңа бірінші, екінші дейміз жаңа бөлімшелер болады, бірінші шығатындар. Барлығы жаңа техникалармен жабдықталды. Ауыстырып десе де болады. Ескі техникалардың барын резервке қойдық. Ертең жаңадан салынатын бізде, Құдай қаласа, 2022 жылдың 1-ші 90-да жаңа өрт сөндіру бөлімі іске қосылайын деп жатыр. Қазір құрылыс аяқталуда. Бұл жаңа Нұрсәт шағын несінде мөлтек ауданында. Құдай қаласа, ол жағдайда техникаларымызды жабдықтап, қазір резервте ұстап отырмыз. Заманауи қазір бізде жаңа 3 техника берілді. Бұл авто АКП дейміз, жаңада енді авто көтергіш. 61 метр, 51 метрге жететін биіктік жаңа мынау қаладағы өздеріңіз білесіздер, Шымкент Сити қаласында жақында біз оқу жаттығу өткіздік. 16 қабатты, ең биік қабатты биік үйлеріміз бар, солардың өрт шыға қалғандағы құтқару жұмыстарын ұйымдастыру сол ғимараттардан. Адамдарды қауіпсіз жерге шығару, өрттерді сөндіру сияқты осы жаттығуларды өткізіп, машықтандырдық жеке құрамды. Жаңа техникамен жұмыс істеуінде бірінші кезекте шыңдауымыз керек, өйткені жұмыс барысында біз тұрып қалмауымыз керек, осыларды жаттықтырдық. Жалпы мақтанатында дүниеміз осы, бір жағынан жаңадегі профилактикалық жұмыстарымыздың нәтижесінде биыл өлім жітім болған жоқ, тіркелген жоқ өлім жітімді. Екі адам жарақат алды өрт барысында, 34 адам қауіпсіздікке көшірілді. Қуаныш мырза, жалпы от пен суды тілсіз жау деп бекер айтпайды. Тұрғындардың ең көп душар болатында осы өрттен келетін қауіптердің бірі болады. Былтырғы жылмен салыстырғанда биыл салыстырмалы түрде айтсаңыз, өрт жалпы қаншалықты азайды немесе көбейді? Өрт бізде былтыр жылмен салыстырғанда осы кезеңге дейін, осы 2021 жылдың 8 айлық көлемінде 4-8% азайып отыр өрттің өзі. Шығулар көп, негізі шығулар өскенімен ішінде өрт болып тіркелгендер аз болып отыр. Шығулар дегенде бізде өрт ретінде көбіне алынбайтын шығулар бар, жаңағы құрғақ шөптің жануы, болмаса электрсымдарының қысқа тұйықталып өшіп қалуы сияқтыларды біз оны өрт деп алмаймыз, оны жану жағдайларды істейміз. Жалпы жаңа дегенде материалдық шығын әкеліп отырған, жалпы қазір 505 миллиондай шығын әкеліп отырған, бұл 128 өрт. Оның ішінде жаңа дегенде тағы да айтып өтейін, 67 жағдайда бұл тұрмыстағы өрттер. Құдайға шүкір, адам өлім болған жоқ, барлығы сәтті өшірілген өрттер, халық тарапынан да бір наразылық ондай туындаған жоқ. Енді өрттердің басты себебі қандай? Өрт сөндіру барысы, кедергілер, алдын алу шаралар бойынша нендей жұмыстар атқарылды? Біз бұл өрт сөндіру барысында негізгі бұл өрт депосынан шығып, шақырған орынға жету бағытымыз. Қаланы білесіздер, қала үлкен, автокөліктердің кептелісі де қалада жоғары, құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Оның әрине оның барлығы керек, халықтың қаланың қазір көркеюіне қажетті, жолдарды үлкейтіп жатыр. Дегенмен сол сәттердегі бізде де болатын қиыншылықтар бар, жылдам жетуіміз керек. Ол халық оған қаралмайды, оды сезептелмейді, ол жолдың жөнделіп жатқан, болмаса автокөліктің кептелісі көптігі. Біз сол осындай проблемалардың шығу мәселесін өз тарапымыздан қарастырып, қазіргі таңда 90-да бір рет қалада жол патрульдік полицияның несіменен сол кісілерменен бірге отырып, арнайы автокөліктерге жол бер акциясын ұйымдастырып жатамыз. Халық жақсы қабылдауда, түсінікпен қарауда. Жедел жәрдем автокөлігі сияқты автокөліктерге де бізге де жол беру жағы жақсы болып жақсарып келе жатыр жылдан жылға. Халықтың бұл жағынан жаңағыдай жолда жүру этикасы дейміз, ол да көтеріліп келе жатыр. Өйткені ол өрт кез келген ағайын туысқаныңызға сол кісілерге асық баруы мүмкін деп есептеледі. Солай айтып жатамыз халыққа. Ол үшін бәріміз бірдей қараңыздар деп. Қазіргі таңда жақсы, 90 сайын шығып отырамыз профилактикалық тұрғыда. Енді төтенше жағдай орын алған сәтте бірінші кезекте су қажет болады. Осы ретте қаламыздағы өрт гидранттары қаншалықты жұмыс істеуге қарқынды? Жалпы қала бойынша қазір 4399 өрт гидранты бар. Ол гидранттарды қалыпты жағдайда сақтау үшін бізде өзінің тәртібі бар. Мына су ресурстары маркетинг жауапкершілік серіктестігімен бірге отырып, жылына лажы болса екі рет шығып отырып жатамыз. Енді тексеру деп айтуға деген емес, өйткені ол кісілердің өздері де бізбен хатпен шығып, біздің жаңадан мына учаскелерде жаңа гидранттарын орнаттық. Мысалы, өткен жылмен салыстырғанда биыл өткен жылғы істен шыққан гидранттарын, жаңа өрттен гидранттарын біз тексеріп, бірге отырып тексеріп жұмысын анықтасақ,
оқысылар енді жылға соны жоспарға қойып, ақша бөлдіріп, жөндегі қойып жатады. Жөндегі қойып болған соң қайтадан соны қайтадан шақыртып, бізге соны бір қарап берді дейді. Біз қысымы тексереміз, су желісінің орналасуын тексереміз, автокөліктердің су жерге жаңағы қою ыңғайлы ма, ыңғайлы емес пе жаңағы. Олан болмай осы жақтарыма тексеріп береміз. Жалпы бізге ол тығыз жұмыс жасаған жағдайымыз бар. Жылына екі рет шығып отырамыз. Жаман емес, қалыпты жоспарға сәйкес жұмыстар жүргізіп жатады. Енді 100% оның барлығы бірден істеп тұрады деп айта алмаймыз, өйткені үлкен жүйе болған соң қалада үнемі ауыстырып отырады. Өйткені қазір мынау заманауи пластикалық тұрғыларға ауыстырады, темірлерді, тозығы жеткендерді, баяғы кеңес одағынан қалған жүйелердің барлығы бір өз кезең-кезеңімен ауыстырып жатады. Бұл енді үлкен ауқымды жұмыс, бір қалып жүріп отырады. Өрт сөндіру барысында тапшылықтар көріп жатқан жоқпыз, өйткені мынау өндірістік нысандарда болатын өрттерде алдын алу өндірістік нысандарда су қоймалары болады арнайы. Онсыз ол өндірістік нелер жаңағы мекемелер жұмысқа түсе алмайды. Рұқсат берілмейді оған да. Осында су қоймалары болу керек, ішкі су жүйелері болу керек. Осының бәрін бір қалыпты ұстап тұруға әрине бізде септігімізді тигіземіз. Бізде мынау өрттің алдын алу басқармалары бар. Солар өздерінің кестесіне сәйкес мекемелердегі осындай жұмыстар ұйымдастырып жатады. Тексеру жұмыстары дейміз, халыққа келтіру жұмыстары ұйымдастырып жатады. Талап етіледі міндеттерді ол заң аясында. Жақсы, рахмет. Қуаныш мырза, төтенше жағдайлар қызметін не алаңдатады? Тұрғындардың жауапкершілігі қандай? Жалпы әр адам өзінің қауіпсіздігі үшін нені білу керек және нені орындау керек? Осы жайында айта өтсеңіз. Иә. Енді бірінші кезекте мамандардың кеңесіне құлақ асу керек. Бұл міндетті түрде бұл. Мынау жадынамалар алып тастаймыз. Мынау бейнероликтерді көрсетіп жатамыз. Әсіресе қазір көп халықтың мынау көп көңіл бөлетін бұл әлеуметтік желілерден бәрі Facebook бар, Instagram бар. Мынау автобустардағы жай ғана автобус кетіп бара жатқан кісілердің көзі мысалы мынау таблодан телевизордан көріп жатқан ақпараттарға көбірек көңіл бөледі. Сол сәттерде біз осы аралықтарда осы кезеңдерде біз де өзіміздің үгіт насихат жұмыстарымызды профилактикалық жұмыстарымызды пайдалануға тырысамыз. Халықтың көп қабылдайтын кезеңі осы. Енді әрине бірінші кезекте менің өзімнің ойымда бұл біздің қызметкерлердің ойы бұл балалардан бастау керек, балаларға үйрету керек көбірек. Өйткені балалар қазір нені қалай қабылдайды солай алып кетеді. Жоғарыда да өздерінің келесі ұрпақтарына да солай жеткізеді. Өрт қауіпті, су қауіпті, жеті жұт сияқтының барлығын айтып отыру керек. Олармен онсыз да өмір болмайды, олар біздің қатар жүріп жатқан керекті заттар, бірақ оларды пайдалану жөн, қалай қауіпсіз пайдаланамыз. Осы жағдайларын үнемі үйретіп отыруға тырысамыз. Әрине мектеп қабырғасында да бір өзіміз ойымыз бір сабақ ашылып, бір осындай бір пәндер ашылып жатса, құп болар еді. Жоғарыда мұнда келесі болашақта да мұны қозғаймыз деп отырмыз. Осында бір арнайы пәндер ұйымдастырып, мамандары бар, мүмкін сабақ өтіп жатамыз арасында. Ондай жағдай болады, жақсы болар еді. Жақсы қабылдайды деп ойлаймыз. Рахмет Қуаныш аға, барша көзқарақты, патша көңілді көрерменге таңғы тілегіңіз. Иә, құрметті Шымқаланың тұрғындары, енді бірінші кезекте біздің енді маман болған соң қауіпсіздіктеріңіз бойынша әрдайым ескеріп жатамыз. Осы қауіпсіздігіңізді жаттарыңызды ұстасаңыздар міндетті түрде. Мына өрт қауіпті кезеңі дейміз, мына алдымызда келе жатқан жылу маусымда өздеріңіздің жеке бастарыңыздың қауіпсіздігін бірінші кезекке қойыңыздар. Міндетті түрде мына электрожелілерінің тозығы жеткен жерлерін көрсеңіздер, байқасаңыздар, міндетті түрде оны ауыстыру керек. Ертеңге қалдырмаңыздар, өйткені оның арты жаңағыдай басқа кезеңде ол қайғылы жағдайлар әкеліп соқтыруы мүмкін. Балаларыңызға абай болыңыздар, оларды да осы кезеңнен бастап қауіпсіздік шараларына үйрете беріңіздер. Аман сау болайық. Рахмет бәріңізге. Бәрекелді, жұмыстарыңызға толағай табыстар тілейміз. Ең бастысы елімізде төтенше жағдайлар болмасын дейміз. Қымбатты телекөрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай әуезді әнмен жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыз.